14-ші қараша дүниежүзілік диабетке қарсы күрес күні. Осыған орай жыл өткен сайын жасарып, дәрігерлердің алаңдаушылығын тудырып отырған сусамыр сырқатының сырын білу үшін ана мен бала ұлттық ғылыми орталығының балалар эндокринологы Гүлжан Аманбайды студиямызға шақырған болатынбыз. Хош келдіңіз, Гүлжан ханым. Жалпы адамның ағзасындағы қанттың күшеюі, көбеюі неден болады, оның басты себептерін атап айтып берсеңіз. Қант диабетіне келетін болсақ, бұл қандағы қант мөлшерінің жоғарылауымен жүретін созылмалы ауру болып саналады. Бұл диабеттің түрлеріне келетін болсақ, бірінші және екінші тип деген түрі бар. Бізде көбінесе балаларда бірінші типі кездеседі. Яғни бірінші типінің себебі ол организмде инсулин деген гормонның жетіспеушілігінен болатын сырқат. Екінші тип диабет, ол көбінесе үлкен адамдарда, ересек адамдарда деп айтамыз, сол кісілерде болады. Бірақ балалардағы болу себебі, ол мүлден басқа, ол генетикалық мутацияларға байланысты, иммунитеттегі өзгерістерге байланысты. Біз айтамыз медицина тілімен аутоиммунды себептерге деп. Яғни баланың иммунитеті өзінің организміне қарсы шыққан кезде инсулинді бөліп шығаратын гормондар бітіп қалады. Сол кезде балаларда жаңағы бірінші тип диабеттің белгісі пайда болады. Енді бірінші тип диабеттің белгілеріне тоқтала кетсе, ол бірінші бала шөлдей бастайды. Шөлдейді? Шөлдейді. Қатты шөлдеу пайда болады, аузының құрғауы пайда болады, жиі кіші дәретке барады, баланың салмағы азаяды, әлсіздік пайда болады, тез шаршағыштық. Бірақ бұл белгілер өте тез пайда болады. Бір екі аптаның көлемінде, екі-үш аптаның көлемінде бала мүлдем жүдеп, жаңағыдай әлсіреп қалады. Сондай жағдайда қантымызды барып лабораторияға тексеруіміз керек. Қант тапсырған кезде қандағы қант мөлшері 11.1 миллимольден жоғары болса, мысалы 12-13 дейік, бұл қант диабеті деген сөз. Дұрыс, енді бұрынғы кезде ойлап отырсам, осындай балалардың арасында қант диабет деген диагнозды мүлдем естімейтін біз. Бірақ осы күнде балалардың арасында өте көп. Оның себебі неде? Яғни балалар дұрыс тамақтанбай жатыр ма? Сіз дұрыс айттыңыз, тамақтануымыз дұрыс емес. Біз өйткені қазір өте біздің кішкентай балаларымыз жасөспірім шағынан бастап өте көп тәтті жейміз. Иммунитеттеріміз нашар, балалар жиі ауырады, қоршаған орта, экология өзгерді. Оның барлығы әсер етуі мүмкін. Бірақ нақты мына себептен болды деп оны ешкім қазір айта алмайды. Сонда балаларына не нәрсеге тыйым салу керек, мүлдем болмайды деген? Жалпы негізі балаларда тамақтану тәртібі болады. Оны қалыптастыратын ата-ана. Яғни үйде кім қалай тамақтанады, балалар да солай тамақтанады. Сондықтан менің ата-аналарға айтқым келетіні, үш жасқа дейін жалпы бізде мына көмір сулар пайдалы және пайдасыз болып бөлінеді. Пайдалы дегеніміз көмір сулар. Оған жаңа көрсеттік экранда ол жеміс жидектер, біздің мысалы ботқаларымыз қарақұмық, күріш, тары, олар пайдалы көмір суларға жатады. Бізде пайдасыз көмір сулары бар. Олар, біз айтамыз, тез сіңіп кететін көмір сулары. Мысалы, тәттілер, қанттан жасалған, шоколад, конфет. Қазір бізде өте ата-аналар арасында шырын дейді. Мысалы, тетрапакеттегі, біз табиғи шырын баламызға беріп жатырмыз дейміз. Негізінде ол ешқандай пайдасы жоқ. Таза қант пен су. Дүкенде сатылып тұрған, мынау пакеттегі шырынның кез келгені пайдасыз. Кез келгенінде пайда жоқ. Сондықтан мен айтқым келетіні, үш жасқа дейін баланың ең дамып жетіліп жатқан кезінде жаңағы пайдасыз көмір суларды баланың рационынан алып тастау керек. Біз егер балаға өзіміз бермесек, ол бала оны алмайды ғой, ол сатып ала алмайды. Біз өзіміз ата-аналар жауапты болу керек. Және бізде адамдар ата-аналар махаббатын тәтті алып беру арқылы білдіргісі келеді. Еркелетіп, мен жақсы көрем деп. А негізінде ол керісінше біз зиян келтіреміз денсаулығымызға. Сондықтан туғаннан бастап көкөністер, жеміс жидектер беріп, пайдалы көмір суларды беру арқылы біз баламыздың болашақтағы денсаулығына
ықпал етеміз. Бірақ та, және де, ең басты мақсат ол бұл тамаққа байланысты. Одан кейін мен өзім жаңағы науқастарымның арасында бірінші типпен диабетпен ауыратын балалар бар. Соны қарап отырсақ, көбінесе жиі суық тиіп ауырған балаларда диабет болады. Не себеп? Өйткені бала жиі ауырған сайын иммунитет төмен болады. Иммунитет төмен болған бала кез келген сырқатқа бейім болады. Жиі ауыра береді. Иммунитеті әлсіз болады. Енді қараңыз, мен сияқты тәттіні өте жақсы көретін адамдар не істеу керек? Мен мысалға шынымды айтайын, тәттісіз өз өмірімді елестете алмаймын. Мен бір күнде бір тәттімен шай ішпесем, менің көңіл күйім болмауы мүмкін. Мен ойлайым, біз ол өмір бойы адам бірнеше жыл өмір сүргеннен кейін ол әдет болып қалады. Әдеттен арылу өте оңай емес. Бірақ та ақырындап, мысалы, айтады ғой, күнде, мысалы, үш қасық қант қолдансаңыз, шай ас қасықпен, бір қасығын алып тастаңыз. Қазіргі біздің айтайық деп тұрғанымыз, мүлдем тәтті жемесін деген емес. Бірақ жалпы біздің организмімізге түскен барлық тамақ қант қайналады. Қант боп, ол сінет. Яғни, мына торт жесеңізде, бір алма жесеңізде, шоколад жесеңізде барлығы қантқа айналып, қанға сіңеді. Енді сонда ол қант, бала күніне қанша кәмпит жеу рұқсат етіледі. Бізден, мен эндокринолог маман ретінде, бізде әрбір балаға арналған килокалория мөлшері бар. Мысалы, 2 жастағы бала күніне 1200 килокалория тамақ ішу керек. Нандық бірлік деген түсінік бар. Бұл 10 грамм көмірсу деген сөз біреуі. Яғни бұл балаға күніне 12 тілім нан жеуге болады деген сөз. Барлық тамақтың құнарлығын алғанда. Енді соның ішінде бір жарайды 10 бірлігі пайдалы тамақ болсын. 1-2 бірлігі ол жаңағы 100 грамм шырын. Не болмаса 1-2 мысалы, шоколад, Қазақстан шоколадының 3 бөлігі ол бір нандық бірлік болып саналады. Содан беріңіз бір бөлігін. Кәмпит жеген бала тамақты дұрыс ішпейді. Дұрыс айтасыз. Одан кейін ол баланың тәбеті болмайды. Ол жұмыртқаны жемейді, ол етті жемейді, ол жаңа көкөністі жемейді. Өйткені оның организміне энергия барып қойды қант арқылы. Бірақ одан ешқандай пайда жоқ. Өсіп келе жатқан балаға өте маңызды ол белок болып саналады. Белок дегеніміз, біз аламыз еттен, біз аламыз жұмыртқадан, біз аламыз оны ірімшіктен, тауықтың еті, балықтың еті, сүт өнімдерінен біз балаға белок аламыз. Белок деген, егер бұлай алып қарайтын болсақ, ол организмге құрылыс материал болып саналады. Мысалы, үй салу үшін бізге кірпіш қажет. Үйді тұрғызу үшін. Сол сияқты баланың қалыптасып жетілуі үшін белок керек. Белок болғаннан кейін, енді гормондардың синтезіне май керек. Май деген ол жаңағы сар майы, күнбағыс майы, ол міндетті түрде күнделікті болады. Ал енді бізге тез энергия беретін ол жаңағы пайдалы көмірсулар. Енді бүгінгі тақырымызға сай. Қант диабетіне келетін болсақ, жалпы біздің Қазақстанда бүгінгі таңда бірінші тип диабетпен 2200-2300 бала тіркелген. Ол өте көп болып саналады. Бұл сондай сырқат баламен өмір бой жүретін. Бір күндік қант диабетімен ауыратын баланың өмірін алып қарайтын болсақ, олар күніне 4-6-8 рет қант мөлшерін өлшейді. Яғни саусақтан. Күніне 6-7 рет укол алады. Олардың күнделікті өмірі сол. Сонда бұл айығып, осы дертінен айығып жазылып кетуге бола ма? Қазіргі таңда бүкіл әлемдік медицинада бұл емнің әлі шипасы табылған жоқ. Гүлжан ханым, осы қант диабетіне шалдыққан балалардың ата-аналарына сізден кәсіби маман дәрігер ретінде нақты кеңесіңіз қандай? Біріншіден, мен ана мен бала орталығында 10 жыл істегендіктен мен Қазақстанның көп балаларын танимын диабетпен ауыратын. Ол кісілер білет, біздің қандай нұсқау беретініміз, ол біріншіден диета ұстауымыз керек, екіншіден күніне қантты қарауымыз керек. 4 рет, 6 рет, 8 рет соған байланысты біз инсулинді уақытында
салуымыз керек. Және де эндокринолог маманның кеңесіне диабетпен сырқат балалар айна бір рет келіп тұру керек. Осы тақырыпқа байланысты біз көп деген қойылған көкейдегі сұрақтарға нақты жақсы жауап алдық деп ойлаймыз. Гүлжан ханым, үлкен сізге алғысымыз шексіз. Бүгін енді қант диабетіне қарсы күрес күні барлық дүниежүзі бойынша осы күнде солай аталып жатыр. Дәл осы күні өзіңіздей маманның келіп, біздің көптеген ата-аналарға қажетті ақпараты мен пайдалы кеңестерімен бөліскені керемет болды. Және де көкейлерінде жүрген көптеген сұрақтарға жауап алдыңыздар деп ойлаймыз. Алдын алу үшін, осы дертке шалдықпау үшін маманның кеңесін ескере жүріңіздер, ардақты аналар. Ары қарай бағдарламамызды жалғастырайық.